Юлларда машиналар сонығына түгіл хәлекетлер дейшее. Ағымдағы елінің 5 айында Зей районында 30 аварий тіркеліп, оларда 6 кішінің ғымыр үзілген 36-сы тәнжері хәтлер олған. Хауфлі статистикада бір бола өлі 6-сы тәнжері хәті олу шырақлары да бар. Если по статистике брать, у нас очень сильный рост произошел дорожно-транспортных происшествий с участием как детей, так и водителей. То есть большой скачок. На данный момент в борьбе с этим, значит, мы выявляем водителей, значит, нарушающих правила дорожного движения, непосредственно те нарушения, которые являются причинами дорожно-транспортных происшествий, это такие, как скоростной режим, выезд на полосу встречного движения, значит, выявляем также водителей, управляющих транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Бұл уақыт ішінде район шәріміз елдерінде есірік халде руль артына отырған 60 машина жүргізуші тұтқарланған. Мұндай қағида бұзу үшін көріле тұрған жазаның қадағилануы да кішілеріні қорқытмай. По законодательству, то есть на данный момент за повторное управление транспортным средством в нетрезвом состоянии предусмотрена 264 статья Уголовного кодекса Российской Федерации. То есть если водитель в течение календарного года попадается повторно, то возбуждается уголовное дело. Юл харакаты именлігі дәулет инспекциясы қызметкерлеріне ердемге зейлілерінің да қушылуы мұхим. Шынки бірдәм рәуіште қолға қолты тұнып шілегендегіне оңай нәтижеге ерішіп болам. Рул артына есірік кіші отыруын көрушілерінің 7-0-2-0-2 яки 0-20 номерлары бойынша шолтыратулары сыралам.